Демографиялық саясатқа тың серпін қажет. Сенатта өткен үкімет сағатында осы бағыттың басымдығы мен кемшін тұстары талқыланды. Орнықты даму мақсаттарын іске асыру маңызды міндет. Аталған салаға мониторинг жүргізетін парламенттік комиссияның кезекті отырысы өтті. Урбанизация өзекті мәселеге айналды. Сенаторлар ауыл тұрғындарының қалаға көшу қарқыны артып отырғанына алаңдаулы. Армысыздар, ардақты әлеумет, эфирде Сенат сөзі бағдарламасы. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды қозғап өтеміз. Парламент Сенатында мемлекет басшысының әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары атты жолдауын іске асыру аясында демографиялық өсу ұлттың стратегиялық артықшылығының негізі тақырыбына арналған үкімет сағаты өтті. Іс-шараны ашқан палата төрағасы Мәулен Әшімбаев елде адам санының көбеюі мемлекеттің бәсекеге қабілеттілігін арттыратын тетік ретінде үлкен рөл атқаратынын және осы әлеуетті тиімді пайдалану маңызды міндет екенін атап өтті. Үкімет сағатында қазақстандықтардың салыстырмалы түрде алғанда жас ұлт саналуы және азаматтардың өмір сүру ұзақтығының артуы осы бағыттағы басымдықтардың бірі екені сөз болды. Сондай-ақ, халық санының өсуіне білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік, транспорттық және инженерлік инфрақұрылымды жетілдіру, жұмыспен қамту, тағы басқа мәселелердің өзектілігі арта түскені айтылды. Бұл үрдіс еліміздегі зейнетақы жүйесіне, әлеуметтік қамсыздандыру саласына әсер ететіні анық. Қарқынды демографиялық өсу зор мүмкіндіктерге жол ашады. Сондай-ақ, мұндай үрдістен туындайтын түйткілдерді де естен шығармауымыз керек. Еліміздің демографиялық дамуына байланысты осындай мәселелер бойынша тиісті ведомствоаралық іс-қимылды арттыру қажеттілігі туындап отыр. Жалпы елдің теңгерімді демографиялық дамуы бәсекеге қабілеттілік факторларының бірі. Әділетті Қазақстан құру ең алдымен халықтың өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған. Еліміздің демографиялық саясатының басты мақсаттарының бірі де осы. Іс-шарада сенаторлар, мәслихат депутаттары, үкімет мүшелері, облыс әкімдері, халықаралық ұйымдардың өкілдері, сарапшылар және белсенді жастар осы мәселе бойынша сөз сөйлеп, өз ой-пікірін ортаға салды. Алдағы уақытта оның барлығы арнайы дайындалатын ұсынымдарға енгізіліп, мемлекеттік органдарға жолданады. Демография мәселесі біздің еліміз үшін аса маңызды мәселелердің бірі болып табылады. Бүгінгі үкімет сағатында бірқатар осы салада қордаланған мәселелерді көтерді. Оның ішінде жалпы осы демография мәселесі туралы қаншама айтылып жатқанмен дәл осы мәселемен айналысын нақты бір мемлекеттік органның жоқтығын көтердік. Өйткені бүгінгі таңда бұл мәселемен 5 бірдей мемлекеттік орган айналысып жатыр екен, бірақ нақты бір жеке айналысып жатқан бір жеке ұйымның жоқтығы бізді алаңдатып отыр. Екіншіден, бұл таңда нақты мемлекеттік тұжырымдама немесе стратегиялық құжаттың жоқ болуы бізді депутаттарды алаңдатып отыр. Ең соңғы стратегиялық құжат 2001-2005 жылдарға арналған болатын. Сондықтан осы мәселені біз көтердік. Бүгінгі үкімет сағатының қорытындысы бойынша нақты ұсынымдар қабылданатын болады. Сол бойынша үкімет пен парламент бір бағытта жұмыс істейді деген сенімдеміз. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен орнықты даму саласындағы ұлттық мақсат міндеттердің іске асырылуына мониторинг жүргізу жөніндегі парламенттік комиссияның кезекті отырысы өтті. Қатысушылар тұрақты және заманауи энергия көздеріне жалпыға бірдей қол жетімділікті қамтамасыз ету мәселелерін талқылады. Өз сөзінде Мәулен Әшімбаев арзан, сенімді, тұрақты және заманауи энергия көздеріне барлық адамның қол жеткізуін қамтамасыз ету бүгінде өзекті мәселе екенін атап өтті. Осы салада алдағы уақытта атқарылуға тиіс көптеген маңызды міндеттер бар. Мысалы, халықтың электр энергиясымен қамтылғанына қарамастан, бүгінде электр желілерінің тозуы үлкен проблема екені белгілі. Халықтың электр энергиясымен қамтылғанына қарамастан, бүгінде электр желілерінің тозуы үлкен проблема екені жасырын емес. Сонымен қатар, электр энергиясын өндіруге, генерацияға ауқымды инвестиция қажет. Елімізде газдандыру ісі де әлі біраз енді шешілмей тұрғаны да белгілі. Бұл бағыттарда да
бүкіл еліміздің өңірлерін газбен қамту үшін де біраз жұмыстар атқарылу керек. Жаңартылатын энергия көздерінің үлесі өте төмен екенін де айта кеткен жөн. Мемлекет басшысы атап өткендей, жасыл экономиканы дамыту еліміздің қазіргі күн тәртібіндегі негізгі басымдық болуы қажет. Осы мақсатқа қол жеткізуге ықпал ету депутаттық корпустың негізгі міндеттерінің бірі. Қазақстанда баламалы энергия көздері мен жасыл технологияны дамыту бағытында атқарылып жатқан жұмыстар аз емес. Парламенттік комиссияның отырысында сол жұмыстар бойынша жауапты мемлекеттік органдардың басшылары және сарапшылар мен халықаралық ұйымдардың өкілдері сөз сөйлеп, өз пікірі мен ұсыныстарын айтты. Белгіленген мақсаттарға қол жеткізу үшін қоршаған ортаға теріс әсерді азайтудың және экологиялық ахуалды жақсартудың тиімді құралы болып табылатын ең үздік қолжетімді техникаларды енгізу бойынша реформа іске асырылуда. Бүгінгі таңда үкімет бірінші санаттағы топ 50 ірі объектілердің қызметін толық қамтитын ең үздік қолжетімді техникаларды бойынша 16 анықтамалықты бекітті. Бірінші санаттағы басқа кәсіп орындар үшін анықтамалар әзірленуде. 25 жылдан бастап бірінші санаттағы топ 50 ірі объектілер үшін кешенді экологиялық рұқсат алу және ең үздік қол жетімді техникаларды енгізу кезінде эмиссиялар үшін төлемнен босату көзделген. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев Түркия Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Мустафа Капуджумен кездесті. Сұхбат барысында тараптар екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайту және стратегиялық серіктестікті кеңейту мәселелерін талқылады. Мәулен Әшімбаев Қазақстан парламентінің сенаты Түркияның ұлы ұлттық жиналысымен ынтымақтастықты дамытуға және заңнамалық бағытта тәжірибе алмасуға мүдделі екенін айтты. Екі елдің парламенттерінде жұмыс істейтін Қазақстан-Түркия парламентаралық достық топтарының әлеуетін одан әрі дамыту бағыты да сөз болды. Түркі тілдес елдердің мәдени, экономикалық және гуманитарлық саладағы байланысын нығайтуға түркі мемлекеттерінің парламенттік ассамблеясы да үлкен үлес қосып отырғаны белгілі. Сенат депутаттары түркпа комиссияларының жұмысына және оның шеңберінде өтетін басқа да іс-шараларға белсенді қатысып келеді. Сондай-ақ кездесуде екі тарап Астанада өткен түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммитінде айтылған бауырлас халықтардың ынтымақтастығын арттыруды көздейтін басымдықтарға арнайы тоқталды. Ауылдық аумақтарды дамыту жөніндегі мемлекеттік бағдарламаның нәтижесі көңіл көншітпейді. Сондықтан ауыл тұрғындарының қалаға көшу қарқыны артып отыр. Сенат депутаты Жанболат Жүргенбаев осы мәселені назарға алып депутаттық сауал жолдады. Сенатор еңбек нарығы мен әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту тұрғысынан өңірлерде, мегаполистерде бүгінде мұндай көші-қонға дайын емес дейді. Депутат басты мақсат ауылдық аумақтардың әлеуметтік инфрақұрылымын жетілдіру арқылы елдің қауіпсіздігін қамтамасыз ету қажет деп санайды. Үкімет қазір ауылдарға жағдай жасап, ауыл шаруашылығына ғана емес, ауыл тұрғындарының мәдени өміріне, денсаулық сақтау жүйесі мен инфрақұрылымға назар аударуға тиіс. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 2019-2023 жылдары республикалық бюджеттен 524 миллиард теңге бөлініп, 1,5 мыңнан аса ауылдық елді мекенде 5 мыңнан аса астам жоба іске асырылды. Әйткенмен оның нәтижесі көңіл көншітпей отырғаны рас. Шекара маңындағы ауылдарда бюджеттің инвестициялық жобалары қаржыландыруға бағытталған бөлек бюджеттік бағдарлама ашу керек. Сонымен қатар қолданыстағы заңнамаға белгіленген ауылдық үстемақыдан тыс мемлекеттік шекараға 50 шақырым жақын орналасқан ауыл қызметкерлері үшін лауазымдық жалақыға 25%-дан 50%-ға дейінгі мөлшерде үстемақы белгілеу қажет. Сенаторлардың қызметі туралы басқа да жаңалықтарды палатаның Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Telegram секілді әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларынан таба аласыздар. Ал осымен сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны аяқталды. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.